Елбасы түркі интеграциясының архитекторы. Осындай атаумен Анкарада конференция өтті. Қазақстанның тұңғыш президенті күніне орайластырылған шараға түрік саясаткерлері, қоғамдық қайраткерлері мен көрнекті өкілдері қатысты. Жиында Нұрсұлтан Назарбаевтың әлем және аймақ тұрақтылығы мен бейбітшілігіне қосқан үлесі. Соның ішінде түркі интеграциясындағы рөлі мен бастамалары сөз болды. Баяндамашылар елбасының күллі түркіге ортақ бастамалары келешек ұрпаққа жасалған баға жетпес мұра екенін тілге етті. Шара барысында елбасы жайлы қысқа фильм көрсетіліп, түркі тілінде жарияланған кітаптар таратылды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тұсында Қазақстан Орталық Азияның жарқыраған жұлдызына айналды. Бұл жұлдыз өзінің жарықтығын тек аймаққа ғана емес, төрткүл дүниеге берді. Мәселен, Назарбаевтың бастамалары әлемде бейбітшілік пен тұрақтылыққа мол үлес қосты десек, артық айтпаймыз. Ол тек елінің ғана емес, түркі жұртының көшбасшысына айналды. Нұрсұлтан қаласын келіссөз бен диалогтың астанасы еткенде сол. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның ғана емес, түркі тілдес мемлекеттерін тәуелсіздігін негізге алған көшбасшы. Мәселен, түркі мемлекеттер ұйымы, халықаралық Түрксой ұйымы, түркі академиясы мен түркпаның оның бастамасымен құрылуы. Елбасын түркі дүниесінің сыртқы саясатын негізін қалап, бағыт-бағдарын айқындағанына куә боламыз. Осыған байланысты, түркі әлемінде Назарбаевтың миссия ордені атты марапатты жасауды ұсынамын.